коронавирус инфекциясынан халықты вакциналау баяу жүріп жатыр нұротан партиясынан сайланған мәжіліс депутаты ирина унжакова денсаулық сақтау министрлігін осылай деп сынға алды жауапты ведомствоның қателігі салдарынан ел азаматтары қайда барып вакцина алатынын білмейді өңірлерде дәрі жоқ дейді депутат израиль ұлыбритания словакия словения сербия сингапур және басқа да елдерде халықтың жартысынан астамы вакцина алып үлгерген ал бізде тек 134 отыз төрт мыңнан астам адам коронавирусқа қарсы екпе салғызды осы депутаттық Соаларклон ротан партия софра акция с ненгюкльдира нахта жос паржане вакцинала кисье стурало толх ах парат Эта ситуация напоминает прошлый год, когда люди были в растерянности. былтыр адамдар птр тесті қайда және қашан тапсыруға болатынын білмеді Бел бұл жағдай вакцинамен қайталанып отыр денсаулық сақтау министрлігі алдын ала іс қимыл алгоритмін жасай алмады ма адамдардың көкейінде осындай сұрақтыр. Шығыл түрде тесті шаралар қабылдау керек әйтпесе пандемиямен күреске толық дайын болмай қалуымыз мүмкін бұл мәселеге жақында президент қасым жомарт тоқаев тоқталды мемлекет басшысы вакциналауды қарқынды жүргізу керектігін міндеттеді ұжымдық иммунитет болғанда ғана қазақстан коронавирусты жеңетінін атап өтті іс жүзінде үкімет президент тапсырмасын орындай алмай отыр